Бүгін талай шежіренің тиегін ағытқан тарихи тұлға Әбіш Кекілбайұлының туған күні. Осыған орай елорданың көрікті көшесіне кемеңгердің есімі берілді. Шара халық жазушысының туған күніне орайластырылып отыр. Ал жалпы 80 жылдығы кең көлемде ертемен аталып өтуде. Бүгін соның жалғасы ретінде мемлекет хатшысы Қырымбек Көшербаев бастаған зиялы қауым көшенің ашылу салтанатына қатысты. Әбіш Кекілбайұлының атына берілген көше осы, ұзына бойы абаттандырылған. Қос қапталында жекеменшік үйлер мен сәулетті ғимараттар қатар тізілген. Даңғыл жолдың бұрынғы жобалық атауы нөмірі 28, ал енді бәрі кемеңгердің есімімен атайды. Бір қызығы, өмірде де өнерде де көңілі жарасқан Фариза Оңғарсынова мен енді көшелерде түйісіп тұр. Әбіш Кекілбаев сияқты осындай ұлы тұлғалардың болуы біздің қазақ халқына Алла Тағаланың өзінің үлкен қолдауы көрсеткен жақсылығы деп есептеймін. Сол осы даңғылдың бойында былай-былай өткен өскелең ұрпақ Әбіш Кекілбаевтың кім екенін, осы Нұрсұлтан қаласының нешін салынғанын ескеріп, осы тәуелсіздігімізді баяндетуге өздерінің үлесін қосса екен деп ойлаймын. Осы жерде балаларын өсірді. Осы жерде бақуатты өмірін жасады. Осы жерде талай-талай жақсы шығармалары дүниеге келді. Осы жерде халықтық тұлға ретінде қалыптасты. Мына көшенің аты Әбіш Кекілбайұлы атануы. Оның артында үлкен мән бар. Ол мән бұлардың табандық күресінде, жемісті еңбегінде, қажырлы еңбегінде. Әбіш Кекілбайұлы халыққа ортақ тұлға, бірақ Маңғыстау жұрты төл тумасымен айрықша мақтанады. Сондықтан сыйлас адамдары мен туыстары шараға арнайы келді. Бұл осымен абызға беріліп отырған екінші көше атауы. Мерейлі мерекеге Маңғыстаудан 30 шақты адам келіп отырмыз. Өткенде әбекеге Алматы қаласында көше аты берілген, өздеріңіз білесіздер. Енді еліміздің астанасына, осы астанаға көшкен кезде елбасының қасында бірден бір серігі болып, жаңағы айтқандай мемлекетіміздің қалыптасуына үлкен үлес қосқан тұлғаға мұндай көшенің берілуі өте орынды да ол біздің енді қасиетіміз көрсетеді. Көшеге белгі ретінде кемеңгердің сөзі бедерленді. Бұл қазақ даласының әртасы қағбам, әр бұтасы сәждем деген, яғни абыз аманаты арқылы әр қайсымызға жауапкершілік жүгін артып отыр. Айман Нұрмағанбет, Саналы Ығыл, Еркінжан Керімжан, Каспий ақпарат.